Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде Қазақстан былтыр Бас ассамблеяның мерейтойлық сессиясында көтерген бастамаларының жүзеге асуына мән береді. Әсіресе терроризм мен экстремизм мәселесі өткір тұр. Сол жиында Нұрсұлтан Назарбаев лаңкестікке қарсы тұра алатын бірыңғай әлемдік желі құруды ұсынды. Бұл бастаманың күн өткен сайын маңызы артып келеді. Осы аптада тағы бір топ Ақтөбедегі оқиғадан соң зәрезеп болған қазақстандықтардың мазасын ала жаздады. Балқаш қаласы мен Күлшат елді мекенінде теракт жасамақ болғандардың жолы кесілді. Бір лаңкес өзін-өзі жарып жіберді. Сол жерде көз жұмды. Тұтқынға алынғандары да бар. Жарылғыш зат жасауға арналған құрылғылар, қару мен дәйектер тәркіленді. Ал маусымның 28 күні Стамбулдағы Ататүрік әуежайында жойқын жарылыс болды. 40-тан астам адам қаза тапты. Құрбан болғандардың дені Түркия азаматтары. Телефон арқылы әңгіме кезінде қанды оқиғаға байланысты Нұрсұлтан Назарбаев Түркия президентіне көңіл айтты. Біздің елдің терроризм мен экстремизм әрекеттерін қатаң айыптайтынын жеткізді. Ал Режеп Тайип Ердоған болса Мәскеу мен Анкара арасындағы қарым-қатынасты реттеуге келгендегі Нұрсұлтан Назарбаевтың баға жетпес үлесі мен зор еңбегі үшін алғыс білдірді. Айта кетейін, сәрсенбі күні Ресей президенті Владимир Путин Режеп Тайип Ердоғанмен телефон арқылы сөйлесті. Түркия ресейлік ұшақты атып түсіргеннен кейін тараптар 7 ай бойы бір-біріне қырын қарап келген. Анкарадан хат алған соң Кремль қарым-қатынасты жақсартуға ниет танытқандай. Режеп Тайип Ердоған Нұрсұлтан Назарбаевпен әңгіме кезінде Анкара мен Мәскеу арасын жақындату тұрғысынан көзделген қадамдар жүзеге асады деп үміттенетінін айтты. Сондай-ақ телефон арқылы әңгіме кезінде Петр Порошенкодан Нұрсұлтан Назарбаевқа Украинаның оңтүстік шығысындағы дағдарысты шешу ісіндегі арағайындық қызметін жалғастыра беру жөніндегі өтінішін жеткізді. Бұл елбасының арқасында Қазақстанның халықаралық деңгейдегі рөлінің өсіп келе жатқандығын көрсетеді. Осының алдында елбасы Ресей мен Украинаның арасында, Ресей мен Европаның арасында біраз арағайындық қарым-қатынастар жасап, оның өзі белгілі бір нәтижеге алып келген болатын. Мына Минскідегі келіссөздер негізінде осы елбасының бастамасымен басталған. Енді бүгін қарап отыратын болсақ, мынау Ресей мен Түркияның арасындағы қарым-қатынасқа арағайын болып жатыр. Қазақстан бүгінгі таңда халықаралық дүниежүзілік кикілжің мәселелерді шешуде модераторлық танытып, негізгі модератор болып отыр.